Атрауда лотос көлін теріп алғандар анықталды тұрғынның заңға қайшы әрекеті құрманғазы аудандық полиция бөлім қызметкерлері орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы бөлімінің қызметкерлері жүргізген рейдтік шарасы кезінде әшкере болды өзеннің серезез участігі бойында ямаха моторымен тіркелген бударка қайығы тоқтатылып тексерілді ауданның приморье ауылдық округінің тұрғынының басқаруындағы қайықта келе жатқан адамдардан сегіз дана ақшыл қызғылт түсті тұңғиық күлі табылды гүлге сараптама тағайындалып қандай жолмен алынғаны анықталуда айта кетсек қызыл кітапқа енгізілген қош иісті ло гүлі қазақстан бойынша тек қана құрманғазы ауданының қиғаш шора өзендерінде өсетін өсімдік қазіргі кезде аудан полицейлері қайықтағы азаматтардың бұл өсімдікті қандай жолмен алғандарын тексеруде